Армысыздар дақты көрермен, эфирде Ақмол аптасы сіздермен біргенмен Ауғанбек Манарбекұлы. Өңірдегі өзекті ақпарат жеті күннің жаңалығына тоқталамыз, алдымен аптаның ақпаратына аңдатпа. Егістік алқаптар. Диқанның еңбегі шегірткеге жем болмас үшін қандай амал қарастырылған? Ауыл әйелдері. Ауылдағы нәзік жандылардың республикалық форумында қандай мәселе көтерілді? Смартфоннан да қызықты кітап. Тәуелсіздік жылдары балалар әдебиетінің аяқ алысы қандай? Елімізде өсірілетін ауыл шаруашылығы дақылдарына 100-ден астам зиянкес жәндік кездеседі. Олардың ең танымалы шегірткенің Қазақстанда 270-ден астам түрі тіршілік етеді. Олардың арасында 10-15 түрі астықтың аса қауіпті жауы. Шегірткенің үйірі бірер сағатта тұтас алқапты түтіп тастайтынын әккі диқандар біледі. Бұған жол бермес үшін алқапты алдын ала өңдеп зиянкестермен күресу ләзім. Өңір ғалымдары ұсынған жаңа тәсілдің тиімділігін Гүлмира Аманбаева бағамдап қайтты. Жаздай танап басында таңын атырып күнін батыратын қауым күздігіні осы қара жерден несібесін алады. Ал егіннің бітік шығып, өнімнің мол болу сол астықтағы зиянкестерден дер кезінде қорғалуына тікелей байланысты. Өйткені аш бөрдей астыққа тап беретін арамшөптер мен зиянкестер осы еңбекті бірақ сәтте еш етпеуі мүмкін. Я көктемде тырбаңдап, дән сеуіп, еңбегінің жемісін күзде алатын диқандар алқапты алдымен баптап, химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізеді. Себебі, зиянкестердің қанаты қатпай жатып, көзін жоймаса, бой бермей кетуі әбден мүмкін. Ал ауыл шаруашылығы зиянкестері егістік пен табиғи өсімдіктерді зақымдап, түрлі аурулар таратады. Сондықтан да зиянкестерге қарсы күрес жұмыстары тыңғылықты атқарылады. Биыл облыста жалпы 5 миллион гектардан астам жерге тұқым себілді. Уақытылы химиялық өңдеу жұмыстары да жүргізілді. Мәселен, арамшөп өсімдіктеріне қарсы химиялық өңдеу 4,3 миллион гектар алқапқа жүргізілсе, үйірлі шегіртке тектес зиянкестерге қарсы 5,3 миллион гектар жерге арнайы техниканың көмегімен химиялық дәрі шашылған. По Акмолинской области, значит, посевные работы завершены на площади. Ақмола облысы бойынша 5 миллион гектарға жуық алқапқа тұқым егілді. Оның ішінде 4,5 гектар дәнді дақылдар. Өткен жылмен салыстырғанда 178 гектарға артты. Ағымдағы жыл агрошөптік өсімдіктерге қарсы химиялық өңдеу шараларын 4 миллионнан аса гектар жерді өткіздік. 780 мың гектар жерге ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілердің есебінен зиянкестерге қарсы дәрілер шашылды. Мониторинг шаралары өткізіліп отырады. Негізі егін өнімін мол алу үшін жаңбыр керек. Ал біз өз тарапымыздан химиялық өңдеу шараларын зиянкестерге қарсы күресті 100% арттырдық. Сондай-ақ екі жақты арамшөптерге қарсы 2,8 миллион гектарға өңдеу жүргізілді. Зеренді ауданы Шағалалы ауылдық округінде орналасқан Көкшетау тәжірибелік өндірістік шаруашылығы серіктестігі бүгінде тұқымның 30 түрін егіп химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізуде. Мұнда мамандар жергілікті диқандарға түрлі семинарлар өткізіп, тәжірибемен бөлісуде. Сондай-ақ серіктестік ғылыми жұмыстармен де айналысады. Мәселен, алдағы уақытта солтүстік өңірге бейімді жаздық бидайлардың, жаздық арпалардың өсімін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Және де қазақстандық жас ғалымдардың ғылыми әзірлемелерін өндіріске енгізу қолға алынып отыр. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың биылғы 35 жасқа дейінгі жас ғалымдарды қолдау, оның пулын жасақтау мақсатында ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығының еншілес компаниясы болып табылатын Көкшетау тәжірибелік өндірістік шаруашылығында жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Мысалы, мен атай кетейін, сол жас ғалымдардың қатары деп осында жіберілдім. Қазіргі таңда біздің шаруашылықтың тарихы өте тереңде. Солтүстік Қазақстан өңіріндегі ең алғашқы болсын үлкен бір институт болып құрылған. Қазіргі таңда бұл шаруашылық тек қана егін егумен емес, ғылыми жұмыстардың жүргізумен айналысады. Біздің қазіргі таңда тұқым шаруашылық, элит тұқым шаруашылық жүргізу статустарына ие болу, алдағы уақытта зертханалар ашу, жастарды жұмыспен қамту, сол бағыттар бойынша біз көптеген жұмыстарды атқарып жатырмыз. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі және Ауыл шаруашылық министрлігінің жариялаған нысаналы бағдарламалық және гранттық қаржыландыру бойынша гранттарына біздің осы негізгі критерийлері бойынша жас ғалымдар өзінің ұсыныстарын конкурсқа ұсынып жатыр. Оның бір шамасы бізде қазіргі таңда қолға алынып, грантты қаржыландыруға бойынша біраз конкурсқа құжаттамалар өткізілді. Алдағы уақытта
осы дақылдарды осы жерге енгізіп, осы шаруашылықта әртараптандыру бойынша басқа да дақылдарды суды аз тұтынатын және де қуаңшылыққа төзімді линияларды біз қазіргі таңда өзіміздің ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығының еншілес компаниясы болып табылатын қазақ егіншілік және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтына сұрау салып отырмыз. Биыл 92 мың гектарға молырақ тұқым себілген. Оның ішінде дәнді дақылдар 4,5 миллион, майлы дақылдар 222 мың гектар, ал мал азығы 196 мың гектарға егілген. Үкімет тарапынан 70 мың тонна жанар жағармай бөлінді. Техникаға келер болсақ, бүгінде өңірде машина-трактор паркын жаңарту мәселелеріне ерекше көңіл бөлініп отыр. Өткен жылы облыстың ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілері 47 миллиард теңгеге 2300 техника сатып алды. Биылғы 3 айдың өзінде шаруа олар 500-ден астам жаңа техникаға қол жеткізіпті. Тек егіннің мол болуы жауын шашынның көп түсуіне байланысты болып отыр. Последние три года, это 19-й, 20-й, 21-й год. Соңғы үш жылда қатты қуаңшылық белең алды. Атмосфералық жауын шашын мөлшері қажетті нормаға сай түспей тұр. Жыл сайын біздің аймақта 270-300 миллиметрға ғана түседі. Салдарынан егінге кесір етеді. Бұл жалпы жауын шашын көлемінің 30-40% ғана. Ал егін егу науқаны кезінде ылғал керек. Мамыр айында 60 миллиметр ғана жауын болды. Ал норма 30 миллиметр болуы тиіс. Маусымда да 17 миллиметрға ғана жауды. 42 градусқа дейін аптап ыстық кездер болды ғой. Жаздық бидай сорттары егілді. Бараев институтынан аламыз. Барлығы түрлі дақылдардың 30 сортын отырғыздық. Біз экологиялық сынақтан өткіземіз. Семинар өткізу барысында диқандарға жаңа сорттардың түрлерімен таныстырамыз. 10 күн бұрын арамшөп өсімдіктеріне қарсы химиялық өңдеу шараларын жүргіздік. Ендігі кезек зиянкестерге қарсы жұмыстарды қолға алдық. Әдетте жауын шашынның көп түсуі салдарынан зиянкестер көбейеді ғой. Ал қазір жауын болмағандықтан зиянкестермен ешқандай мәселе жоқ. Жалпы 1 миллион гектар жерге аса қауіпті зиянды организмдерге қарсы химиялық өңдеулер жүргізілген. Оның ішінде септориазға қарсы 780,2 мың гектар, зиянкестерге қарсы 217,3 мың гектар жер өңделді. Сондай-ақ облыс аумағында карантиндік өсімдіктердің таралуына жол бермеу мәселелеріне ерекше көңіл бөлініп отыр. Нәтижесінде карантиндік объектілермен күрес жөніндегі жұмысты үйлестіру жөніндегі жедел штаб құрылып, аудандық инспекциялар бақылау жасайды. Себебі зиянкестердің көбеюі шаруалардың ала жаздай жасаған тірлігіне кедергі келтіретіні сөзсіз. Оның үстіне препараттардың тиімділігі төмендеп, техника жетіспесе қанатты зиянкестерге қолайлы жағдай туғызуы әбден мүмкін. Егіс алқаптарын зиянкестерден қорғау шаралары бойынша арамшөптермен күресті біздер өткен айдың соңын аяқтадық. Ол жерде бір 18 миллиметр жауын шашын өңірде орын алып еді. Сол кезде арамшөптердің өсуі белең алды. Соны дер кезінде тоқтату үшін біз қолдан келген өсімдік қорғау және шараларын барлығын жүргіздік. Алдағы ол жерде гербицидтар 930 литр гербицидті алынды. Ол енді қалған 50% мемлекет тұрақты түрде субсидиялап көмектесіп отыр. Алдағы уақытта біз 28 техниканы жаңартып, осы біздің институттың баланс шаруашылықтың балансындағы тыңайған жерлерді өндіріске қайтадан енгізу бойынша жұмыс жасаймыз. Ол жерде 50%-дай біздің қазіргі шаруашылықтың игеріп отқан жерлерінің 50%-ы тыңайған жер болып табылады. Кем дегенде 15-18 жылдан бері пайдаланбайтқан жер, бұл біздің ұлттық қорымыз, сондықтан ұлттық байлығымыз. Елімізге еңбек ету үшін сол техникаларды алып, біз алдағы уақытта аграрлық ғылым саласында қолданысқа енгіземіз деп отырмыз. Бидай баптағанға бітеді. Осы орайда өңірдің егістік алқаптарына химиялық өңдеу шаралары жүргізіліп, 4,3 миллион гектар жерге гербицид сіңіріліп, зиянкестерді тиісті деңгейде олау жұмыстары ойдағыдай атқарылуда. Гүлмира Аманбаева, Дархан Нұржбаев, Берік Манап, Ақмола ПТА. Шағын және орта бизнестің 30%, жеке кәсіпкерліктің 60% әйелдердің қолында. Бұдан қазақ қызының қайратты болмысы жаңа экономикалық жағдайға бейімделгенін байқауға болады. Нарықтың парқын түсіну әсіресе ауыл әйелдері үшін маңызды. Мұны ескерген қоғамдық ұйымдар 4 жыл қатарынан ауыл әйелдерінің форумын өткізіп келеді. Осы уақыт аралығында форумға еліміздің 163 ауданынан 2000-нан астам әйел қатысыпты. Ауыл әйелдерінің форумдар алаңында ауыл шаруашылығын жетілдіру, жұмыспен қамту, ауыл кооперативтерін дамыту мәселелері талқыланып келеді. Нәзік жандылардың экономикалық белсенділігін Жансұлу Жиенқұл жіліктеді.
Әйел заты бесікті ғана емес, әлемді де тербетеді деген жаңылыс емес. Ақмола, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстарында ауылдардың дамуы мен ауыл шаруашылығына үлес қосқан әйелдердің өңірлік онлайн форумы өтті. Жиынға еңбек және әлеуметтік қорғау және ұлттық экономика министрлігінің өкілдері сонымен қатар бизнес саласындағы белсенді әйелдер қатысты. Бірінші шілдеден басталған 4-ші республикалық әйелдер форумы тек солтүстікте ғана емес, еліміздің барлық облыстарында жалғасады. Басты мақсат ауыл әйелдерінің кәсіпкерлік саладағы әлеуетін арттырып, экономикалық тұрғыда дамытуына жағдай жасау. Очень благодарна министерству. Ауыл тұрғындарына шаруашылық жүргізудің, ауылдағы еңбектің өнімділігін арттырудың практикалық дағдыларын оқытуды, ұйымдастыруды ұсынамыз. Сондай-ақ ауылда жұмыссыздар мен өзін-өзі жұмыспен қамтыған адамдарға өз ісін ашу үшін микрокредиттерді кеңінен дамыту, ауыл шаруашылығындағы өнімділікті арттыруға, сатуға көмектесу, сервистік қызмет көрсету және микрокредиттеу мәселелерін шешу үшін жеке қосалқы және шағын шаруа қожалықтары ынтымақтастығына көңіл бөлеміз. Алдағы уақытта ауызды қушыппен сүрту емес, нақты жобаларды іске асыру қолға алынбақ. Әсіресе агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың мемлекеттік бағдарламасы аясында ауыл әйелдері жеткен жетістіктер мен нәтижелерді көрсету қолға алынды. Бизнеспен айналысуда бастапқы қаражат қана емес, сондай кәсіпкерлік негіздері туралы білім мен бизнес идея керек. Мемлекет басшысы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамытудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауында адам ресурсын дамыту, адами капиталды арттыру, жаппай кәсіпкерлікті өрістетуге ерекше мән беріп, нақты міндеттер жүктеді. Осы ретте кәсіпкерлер палатасында бизнес кеңесші, бизнес өсу секілді курстар арқылы халыққа тегін кәсіпкерлік негіздері мен бизнес жүргізудің жолдары үйретіледі. Бұл курстарға қатысушылардың қатарында әйелдер де баршылық. Поддержка женских инициатив. Еңбек бағдарламасы аясында белсенділік танытқан нәзік жандылар көп. Бағдарламаның 50% әйел адамдар тиімді пайдаланған. Ол дегеніміз 76 мыңға жуық ауыл азаматтары мемлекеттен көмек алып, өз ісін дөңгелетіп отыр деген сөз. Оларды қолдау үшін сұранысқа ие мамандықтарға қысқа мерзімді оқыту, кәсіпкерлік бойынша ұсыныс танытқан әйелдерге несие беру шаралары жүргізілді. Сондай-ақ 7000-нан астам әйелге қайтарымсыз грант берілді. Оның ішінде солтүстік өңірлерде 1000-ға жуық нәзік жанды қолдауға ие болды. Ақмола облысының Бурабай ауданында бизнесін бастаған кәсіпкер әйелдер жетерлік, соның бірі Гаухар Байғожина. 2014-2015 жылдардан ақ балабақша ашамын деп жоспарлап, көпке дейін ойлаған жүзеге асыра алмаған. Алайда кәсіпкерлік бағытында білімін жетілдірген соң, оның үстіне бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетін ол қоғамның қамын ойлаған. У нас прошло открытие детского сада «Болашақ». Былтыр ғана тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай балабақшамыз ашылды. Ақпан айында конкурстық комиссиядан рұқсат алдық. Бүгінгі таңда штатта 12 адам жұмыс істейді. Алдағы уақытта жаңа техникамен жарақтандыруды қолға алмақпыз. Әрине, біз бұл жетістікке оңай жеткен жоқпыз. Балабақша бизнесі өте ауыр кәсіп. Ұрымқай ауылында осындай балабақша ашуды қолға алғаныма еш өкінбеймін, өйткені бұл тек бизнес қана емес, сонымен қатар қоғамның пайдасына жарарлық балаларымызды тәрбиелейтін орта. Біріккен ұлттар ұйымының статистикасына жүгінсек, дамыған елдердің алға қарай жылжуына 43% ауыл әйелдерінің үлесі бар. Ал Қазақстанның ауыл шаруашылығы саласында 400 мыңға жуық әйел күш салып отыр. Бұл дегеніміз нәзік жандылардың ауыл жағдайының жақсаруына ғана емес, елдің әлеуметтік экономикалық бағытында қалыспай еңбек еткенін дәлелдейді. Әйелдер кәсіпкерлігі дегені ең алдымен сауда саттық саласы, тігін шеберханасы, сұлулық салонын ашып, нан тоқаш пісіруді қолға алады. Сонымен қатар қыз келіншектер соңғы кезде клининг, яғни тазалау жұмыстарын ұйымдастыруды да қолға алған. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы мен 2017-2021 жылдарға арналған нәтижелі жұмыспен қамту мен жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында жүзеге асырылып отырған бастау бизнес жобасы, атамекен кәсіпкерлер ұйымдастырып отырған бизнес тренингтер негізінде кәсіпкерлікке қадам басып отырған жандардың қатары артып келеді. Женщины успешно реализуют свой бизнес по программе «Продуктивные знания». Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік бағдарламасы шеңберінде әйелдер өз бизнестерін табысты дамытып келеді. Бастау бизнес жобасы шеңберінде 4244 әйел кәсіпкерліктің негіздерін үйренді. Оның 838-і жалпы сомасы 2834,1 миллион несие алды. Бизнестің жол картасы бағдарламасы шеңберінде 362 азаматша қолдау тапты. Кәсіпкерлікті дамыту қорының мәліметіне сүйенсек, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын қолдағандардың 1/3 әйелдер, сонымен қатар өтінім арасында халық тұтынатын тауарларды сатуға арналған кәсіпке және ірі қараны өсіруге берілгенінің саны басым. Кепілдікті пайдаланғандардың 34,7% қыз келіншектердің үлесінде. Жалпы мемлекет тарапынан гендерлік саясатқа назар аударылып келеді. Кәсіпке жауапкершілікпен қарап, әр жобаға жанын беретін қыз келіншектер есеп қисапқа, құжаттар мен күнделікті жұмыс барысында құпты келеді. Әйелдер кәсіпкерлігіне мемлекет тарапынан көрсетілген кез келген қолдау қажетті. Қоғамда әйелдер экономикасына қыздың жиған жүгіндей тәртіп пен жинақылыға келеді, жемқорлық та азаяды деген пікір қалыптасып келеді. Жансұлу Шенқұл, Жамбыл Балтаев, Ақмола.
Педагог мәртебесі заңмен айқындалып, ұстаздардың қоғамдағы орны, оның қызметтік міндеттері мен құқықтары анықталды. Ұстаздардың жалақысы артып, әлеуметтік қамсыздандыру ісі де ілгері басты. Үкімет те, қатардағы ата-ана да педагогтардан кәсіби шеберлік күтеді. Мұғалімдердің біліктілігін тестілеудің мақсаты елдің үмітін арқалауға лайық, өресі биік мамандарды іріктеу болса керек. Облыстық кәсіби біліктілікті аттестациялау комиссиясының хатшысы Айгерім Әбжановамен сұхбат өрбіттік. Айгерім Дәулетжанова, сұхбат беруге келіскеніңізге уақыт тапқаныңызға алғыс білдіреміз. Және сұхбатымызды мына сұрақтан бастағымыз келеді. Ұстаздарды тестілеудің мақсаты қандай? Және ол неше кезеңнен тұрады? Білім сапасы мұғалімнің кәсіби дайындығына тікелей байланысты. Мемлекет басшысының тапсырмасын іске асыру барысында мұғалім педагог қызметкерлерді аттестаттаудың ережелеріне кейбір толықтырулар мен өзгерістер енгізілген болатын. Атап айтқанда, бүгінгі таңда мұғалімдер Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 83-ші және 192-ші бұйрығы негізінде аттестациядан өтеді. Яғни бүгінгі таңда педагог қызметкерлер аттестацияның екі кезеңінен өтеді аттестацияны. Бірінші бұл ұлттық біліктілік тестілеу, екінші бұл қызмет қорытуларын кешенді талдамалық жинақтау. Осы ұлттық біліктілік тестілеуді өткізудің жалпы мақсаты бұл барлық педагог қызметкерлердің мектепке дейінгі, мектептегі, колледждік мұғалімдердің кәсіби деңгейін айқындау, анықтау деп айтуға болады. Мұғалімдер осы ұлттық біліктілік тестілеуді электронды түрде тапсырады, өздері өтініш білдіреді, өзінің жаңағы өткізу уақытын, тапсыру тілін, мерзімін өздері таңдайды. Жалпы осы аттестация уақыты қаңтар мен маусым, тамыз бен желтоқсан аралығында, яғни жылына екі рет мұғалімдер өзінің біліктілік деңгейін көтеруге мүмкіндік алады. Тестілеуге қанша ұстаз қатса және тестілеу нәтижесі бойынша қандай іс-шаралар кешені қолданылады? Енді бізде әр аттестацияда жалпы 3000-нан аса мұғалім қатысады. Соның ішіне бір 70% ұлттық біліктілік тестілеуден сәтті өтеді. Сәтті өткеннен кейін ол демек екінші кезеңге портфолиосын жинақтайды. Ал енді тестілеуден өтпеген мұғалім жаңа айтып кеткенде бір жылдың ішінде ақылы түрде өтуге мүмкіндігі бар. Егер мерзімі кеп тұрған болса, міндетті аттестациясы болса, бұл жерде аттестаттау комиссияның шешімі негізінде бір деңгейге төмендетілуі мүмкін санаты. Егер мерзімінен бұрын болса, қазір өткені көп мұғалімдер мерзімінен бұрын аттестаттауға беріп отыр, олардың бұрынғы санаты сол күйінде қалады. Бұл механизм педагог кадрлардың біліктілігін қамтамасыз етуге қаншалықты оң әсер тигізеді деген ойдасыздар? Тестілеу, жалпы ұлттық біліктілік тестілеудің операторы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығы болып табылады. Және осы ұлттық тестілеу орталығы барлық тест тапсырмаларын жаңағы базасын құрайды және өткізу орнын белгілейді. Бүгінгі таңда жалпы ұлттық біліктілік тестілеу U-Study орталығының базасында өткізіледі электронды түрде. Бұл жерде әрбір мұғалімге жаңағы осы тестілеудің ашық айқын өткізілуінің бірде бір дәлелі, яғни әр мұғалімнің алдында бейне бақылау камерамен қамтамасыз етілуінде. Осы тестілеуге кірмес бұрын олар барлық жаңағы ұялы телефондарын егер әдістемелік құралдар бар болса сол жерде қалдырып барып бірақ кіреді. Ол жерде бірімен сөйлесуге, тестілеу брошюрамен алмасуға немесе орнынан тұрып кетуге ешқандай рұқсат жоқ. Әрине осының бәрін мұғалімдер тестілеуге өтініш берген кезде нұсқаулықпен танысады, оның бәрін біледі. Тестілеуді қандай ұйым жүргізеді және тест барысын бақылау қалай жүзеге асырылады? Тестілеу, жалпы ұлттық біліктілік тестілеудің операторы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің ұлттық тестілеу орталығы болып табылады. Және осы ұлттық тестілеу орталығы барлық тест тапсырмаларын жаңағы базасын құрайды және өткізу орнын белгілейді. Бүгінгі таңда жалпы ұлттық біліктілік тестілеу U-Study орталығының базасында өткізіледі электронды түрде. Бұл жерде әрбір мұғалімге жаңағы осы тестілеудің ашық айқын өткізілуінің бірде бір дәлелі, яғни әр мұғалімнің алдында бейне бақылау камерамен қамтамасыз етілуінде. Айгерім Дәулетжанқызы, сындарлы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Қызметтеріңізге тек қана табыс тілейміз. Ұстаздардың мәртебесі арта берсін. Рахмет.
Корпорациялық табыс, қосылған құн салығы, акциздер, жер қойнауын пайдаланушылардың арнаулы төлемдері, шикі мұнайға салынатын рента тәрізді алым түрлері кәсіпкерлікпен айналыспаған жалпы бұқараға таңсық. Ал жеке табыс салығы, жер, көлік, мүлік салығымен әркім етене таныс. Мемлекеттік кірістердің алғашқы заңнамалық негізі Қазақ елі тәуелсіздігін жариялағаннан араға 9 күн салып, яғни 1991 жылдың 25 желтоқсанында қабылданды. Сол жылдың 9 шілдесінде алғаш рет Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен мемлекеттік салық қызметі құрылды. Бұл салық жүйесі мемлекет құрушы негізгі фактордың бір екенін тағы бір мәрте айғақтайды. Салық жүйесінің бүгінгі тыныс-тіршілігін Мадина Қадырбек тарқатады. Қазақстан Республикасының мемлекеттік кірістер комитеті таңбаланған тауарды сатуды қамтамасыз ету үшін бірыңғай таңбалау оператормен бірлесіп жұмыс жүргізуде. Бұл айналым қатысушыларын бөлшек сауда кезінде таңбаланған тауарлардың ережелері туралы хабардар ету бағытындағы ақпараттық түсіндіру. Таңбалаудың мақсаты өндірістен бастап тұтынушыға дейінгі барлық жолда қадағалауды қамтамасыз ету, сатып алынатын тауардың сапасына кепілдік беру. Сондай-ақ бюджетке кедендік және салық төлем түсімдерін ұлғайту. Біздің бөлімнің құзыретіне алкоголь, темекі және мұнай секілді акцизделетін өнімдерді басқару кіреді. Ақмола облысының аумағында акцизделетін өнімдерден төлем салықтарды жинау да біздің міндет. 2021 жылғы 19 маусымнан бастап Қазақстан Республикасының қаржы министрінің номер 501 бұйрығына сәйкес арнайы салық режимін енгізу жөніндегі пилоттық жобаны іске асыру қағидаларына өзгерістер енгізілді. Бірінші кезекте акцизделетін өнімдерге тауарларды әкелу мен әкетуге қатысты мерзімдер 1 қазанға дейін ұзартылды. Виртуалды қойма тауарларының мерзімі 2022 жылдың 1 қаңтарына дейін созылды. Ол таңбаланатын тауарларға да қатысты. Оның ішінде темекі өнімдері бойынша енгізілді. Пилоттық жобаны іске асыру мерзімі 1 қазанға ауыстырылды. Ол 2022 жылдың 1 тамызында аяқталады. Бөлшек саудамен айналысатындар оңайлатылған декларация негізінде арнаулы салық режимін қолданса, қосымша құн салығын төлеуші ретінде тіркеуде тұрмаса, деректерді тіркеу мен беру функциясы бар бақылау кассалық машинаны қолданса, кейбір тауарларға ілеспе жүк құжаттарды төлемеуге құқы бар. Бұл санатқа акцизделетін өнімдер кірмейді. Мұндай салық төлеушінің тауарларына ілеспе жүк құжаттарды ресімдеу кезінде автоматты түрде шағын сауда нүктесі белгісі қойылады. Таңбаланған темекі бұйымдарын сататын ұйымдар сайтта тіркеліп, электронды цифрлық қолтаңба алуы керек. Деректерді тіркеу және беру функциясы бар тіркелген бақылау кассалық машинасы мен сканерлеу және сәйкестендіру құралдары болуы қажет. 2D сканерді сатып алу мүмкіндігі жоқ айналым қатысушылары үшін тауарларды таңбалау мен қадағалаудың бірыңғай операторы нақты сауда тегін мобильді қосымшасын әзірледі. Бүгінгі таңда 27 мыңға жоқ жеке тұлғаның көлік құралдары бойынша өтелмеген салығы 658 миллион теңгеге жеткен. Салық кодексіндегі өзгерістерге байланысты борышкерлер 1 сәуірден кешіктірмей төлеуге міндетті. Біздің бөлім көлік құралдарына, жерге және жеке тұлғалардың мүлкіне салынатын салықтың төленуін қамтамасыз ету бойынша бақылау жүргізеді. Мемлекеттік кірістер органдарының басты міндеті салықтар мен кедендік төлемдерді төлеудің толық және уақытылы болуын қамтамасыз ету. Қазақстан Республикасы Конституциясының 35-ші бабына сәйкес заңды түрде белгіленген салықтарды, алымдарды және өзге де міндетті төлемдерді төлеу әркімнің борышы әрі міндеті. Көлік құралдары салығы бойынша берешек сома Э-салық азамат мобильді қосымшасы, Каспи қосымшасы және Қазақстан Республикасының қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің сайты арқылы біле аласыздар. Егер салық төлеуші жеңілдік қарастырылған болса, берешекті жою үшін тұрғылықты жердегі мемлекеттік кірістер департаментіне тиісті құжаттарды ұсыну қажет. Айсәуле Сезбек, Айгерім Бегенова, Дархан Мұжыбаев, Анвар Нығметжан, Ақмола апта. Құбаталдан бесігі еп, әлпештеген еркесіне үкі таққан қазақ жұрты баланың тілі бал дейді. Бұл бала қиялын, оның дүниетанымын қастерлеген халық даналығы. Ертегі естіп өспесе, жаңылтпаш пен санамақ жаттап жетілмесе, балаға сана бітуі екі ұдай. Қызықты ертегі, тәлімді тақпақ жазарға да қарымды жазушы керек. Бүгінде балалар әдебиетінің ақсап қалғаны жасырын емес. Іштен біліп туадыма ендігінің баласы телефонға әуес дейді көпшілік. Мультфильм қосып беріп, бірер сағатқа баланы алдарқатып жүрген кей ата-ананың ертегі оқып беруге мойны жар бермейді. Баланы кітапқа қызықтырудың жолығандай, тілек қайыржан тарқатады.
Елдос Тоқтарбай балалар жазушысы, алаштанушы, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі. Ол 2016 жылы тәтталма деген балғындарға арналған еңбегінің негізінде әдебиет аталымы бойынша дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты атанған. Оның балаларға арналған өмір неткен керемет, тәтталма, тау құсы деген прозалық шығармалары бар. Еңбектері әңгіме, ертегі, мысал жанрына негізделген. Балаларға шығарма жазу сағынышпен келетін сияқты. Өйткені адам өзінің балалығын іздеп, балалығын сағынса ғана жақсы шығармаларды жаза алады деп ойлаймын. Өйткені біздің балалар әдебиетінің тарихын қарап отырсақ, барлық шығармаларда бір сағыныш бар. Қазіргі уақытта балалар әдебиеті дамымай қалды деп айтуға болмас. Жақсы жазушылар, жас буын қаламгерлердің шоғыры қалыптасып келеді. Өкінішке қарай бізде насихаттау жағы, жеткізу жағы жоқ. Қазіргі уақытта шетелдегі балалар әдебиеті көбінесе комикс түрінде, яғни суретті форма түрде дамып келе жатыр. Біз бұл жағынан қалғанда кемшілік тұстары бар, яғни артта қалып келе жатырмыз. Өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, қолымдағы екі кітапта балаларға арналған. Бірі өзге тілдегі шығарма, бірі қазақ тіліндегі шығарма. Өзге тілдегі шығарманың беті жұқа, әріп мөлшерде үлкен, мәтінге сәйкес көркемдеп безендірілген. Ал өзіміздің ана тілімізде кітаптың беті қалың, жазуы да кішкентай, тіпті суреті жоқ. Бұл баланың білім қазынасына деген қызығушылығын төмендетеді. Жазушыларының еңбектерін шығаратын баспаның таза балалардың ғана еңбегін шығару керек. Балаларға арналған дүние болу керек. Оның редакторы да, корректоры да, суретші, иллюстратор, дизайнер, тіпті верскасын жасайтын, беттеушісіне дейін баланың жанын түсінетін, баланың ойын ұғатын, дүниетанымын білетін адам болу керек. Қазір бізде өкінішке қарай кез келген баспа универсал, яғни әмбебап, баланың да кітабын шығарады, үлкендерге арналған да кітапты шығарады, салалық, медициналық кітаптарда шығара береді. Мен өзім тұрып жатқанымда Түркияда балаларға арналған баспалар өте көп. Яғни бұлар, мысалы, бүгін Еуропада бір ағылшын тілінде кітап жазылса, балаларға арналған 3 күннен кейін сол кітаптың түрік тіліндегі аудармасы суреттермен дайын тұрады. Жазушы бұл тұрғыда шығармашылық одақтар құрылып, әдеби агенттер көптеп құрылса екен дейді. Баламен санасы бойлау мүмкіндігіне ерік беріп, жазушылардың бірігіп жұмыс істеуі қазақ балалар әдебиетінің дамуына біршама көмектесетінін айтады. Мысалы, мен тұрып жатқан Түркияда кітабың шығатын болса, ертесі күні әдеби агент насихаттап, өзі кітабыңның тұсаукесерін жасап береді, оқушылармен, балалармен өзі кездесу ұйымдастырады. Жазушы тек қана жазады, жазудан басқа проблемасы жоқ. Ал бізде Қазақстанда жазушы өзі пісіреді, өзі күйдіреді, өзі шарасын өткізеді, өзі кітабын таратып жүріп сатады, өзі қолтаңбасын береді. Яғни бұның сыртында қаншама мәселелері бар, бұл жазушының жұмыс істеуіне, ойлауына кедергі келтіреді. Ыбырай Алтынсарин, Мұхтар Әуезов, Сапарғали Бегалин, Бердібек Соқпақбаев, Мұзафар Әлімбаев сынды белгілі қаламгерлердің тәрбиелік мәнді әңгімелері мен жыр шумақтары ел азаматтарының өскелең ұрпақтың ұлт рухына жанашыр азамат болып өсуіне зор ықпал еткені анық. Кеңес одағы кезінде қазақ балалар әдебиетінің тоқырауға ұшырағаны да белгілі. Десе де бүгінде Шәкен Күмісбайұлы, Нұрдәулет Ақыш, Серікбол Хасан, Мейіржан Жылқыбай, сондай-ақ көкше өңіріне танымал Толымбек Әбдірайым, Баянғали Әлімжанов, Серік Жетпісқалиев сынды жазушылардың шығармалары мен балғындардың сусындап жүргенін атап өтпеу мүмкін емес. Ұлт болашағы балалар әдебиеті дейтін болсақ, олардың тәрбие тілі, рухани азығы балалар әдебиетінен алар анық. Сол себепті бүгінгі болашақ қама, ертеңгі ұлттың қамы. Бүгінгі бала ертеңгі елдің тірегі. Бұл жай мәселе емес, мемлекеттік мәселе. Ал мемлекеттік мәселенің ең басында бала, бала тәрбиесі, яғни болашақ мүддесі тұр деген сөз. Біз ұлы жазушы Мұхтар Әуезовше айтатын болсақ, ұлт боламын десең, әрине бесің түзе дейді. Сәби бесіктегі кезінен бастап, өз ана тілімен сусындау керек. Өңірде балаларға арналған жеке кітапхана мүлдем жоқ. Тек облыстық әмбебап ғылыми кітапхананың қорында кішігірім бөлме ғана бар. Ондағы 11 мың кітап 14 жасқа дейінгі балғындардың деңгейіне шақталған. Оның 30% ғана мемлекеттік тілдегі шығармалар. Кітапхана қызметкерлері оқушылардың 90 аралық демалыс кезінде кітапханаға келу жиілігі біршама арта түскенін айтады. Мәселен, бір айдың өзінде 26 мың бала келіп, 56 мыңға жуық кітап қолға берілген. Біздің жыл бойына өзі жоспарлаған
жоспарымыз бар. Сол жоспар бойынша іс-шаралар өтіп жатады. Мектептермен жұмыс жасаймыз. Ең бастысы лагерлермен жазғы қазір жұмыс істеп жатырмыз. Оқушылар саны енді 10-15-тен асырмаймыз. Биылғы жылдың Қазақстандағы балалар мен жасөспірімдердің кітап оқуын қолдау жылы деп жариялануы ақын жазушыға біршама жауапкершілік жүктегендей. Балаларға арналған мемлекеттік тілдегі кітап қорының көңіл көншітпей тұрғаны рас. Тіпті олар оқиды деген журналдардың ертегі кітаптарының әріп мөлшері жағынан қызықтыратын суреті жоқтығынан балғындардың қолына көп түсе бермейді. Десе де биылғы жыл осындай кемшіліктердің жойылуына ерекше ықпал ететініне сала мамандары сенім білдіреді. Тілек Қайыржан, Медет Қайыркен, Алмас Садоқас, Ақмолапта. Жылжып жыл сарғып айда өтті. Жаңа басталғандай болған 2021-дің ортасынан асып аялдадық. Ақмола апта ақпараттық сараптамалық бағдарламасы жаңа телевизиялық маусымға дейін өздеріңізбен қоштасады. Сіздермен болған мен Ауғанбек Манарбекұлы. Жаңа аптамыз жағымды жаңалықтарға толы болғай. Аман сау болыңыздар.